Саламатсыз да, құрметті көрермендер. Саламатсыз. Аты жөндеріңіз? Ұлым Шаймерден, аты Тегі Әскен, менің атым Саятбек. Мұхтар Шаханұлының кітабын алып келдім. Ішінде дастандары бар. Кез келген жерінен тоқтатып, мына дастанды жалғастыр деп айтып берсеңіздер, сол жерден іліп алып, жалғастырып алып кете береді. Жақсы. Ал қазіргі дайындап келген өзінің өнері бар. Сол бір дастанды орындап берсе. Саған өлең оқуды кім үйретті? Менің әкем үйретті. Саған қиын емес пе өлең жаттап айту? Қиын емес. Өскенде кім болғың келеді? Мен өскенде патша болғым келеді. Онда талантыңды көрейік. Тартты бізге беріңіз. Мен бұл жарысқа жеңу үшін келдім. Әке үкімі. Шомбал жұрт кіріп келді еттеліп. Әке деді ол кірген бойда. Әке деді еркеліп. Жұрушы едің маған ұлғы үк біле. Кейуші едің мал болмайсың деп мені. Сол сөзіңді сұраққа айтып, аласың ау шамасы. Атты жолы бай маған бет солданының маған берген сыйлығына қарашы. Ой, бірекілді, рахмет. Ағасы сұры шықты, тастай салды баласы. Я сөйле, қатта еліп көрсеттің, екі ай бойы қарқайда жол шеттің. Мынау төбе дегендерден басташы. Мынау төбе, мынау төбе саған. Мынау төбе саған соңғы шығаршың, Бұлатынын оғарсың. Сен әрине құралайды көзді аққан, аққан менің менген екенімді ұмытпаған шығарсың. Ем әкетті құлағына көңілі, түрдір етіп ұмытқан жоқ. Алланың көз сауалын бола берсін, сәт сапар тілеймін. Мен таң қалдырдың. Нағыз патша болатын бала бұл. Қолының қимылдары көрдіңіз ғой. Көз тимесін. Жүрегінің лүпілінен айналдым. Өзіңнің талантыңнан айналдым. Осында қорықпай келіп, осып сайрап айтқан үлкен талабыңнан айналдым. Иә. Иә.